Сәлем, сәлем, достар! Достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер деген Роми қыздан қашатын боламыз. Бұл осындай бір құбыжық қыз екен да, осындай ше. Анандай ше, әп әп, ойбай, не еді? Осы есіктен кіреді екенсің, осылай жүгіре береді екенсің да, иә. О, оп оңай ғой, біз өйтесің, бүйтесің, болды ғой. Че то маған не сияқты да, Маша шығатын сияқты осылардың ішінде бар ғой. Қума. Жоқ па негізінде? Жоқ, Ромини. А сары болып тұрған не ол? Тігенек, оған барсаң, өлесің, қайтадан шығасың Мә, сен. Сондай ма, не? Осылай кете Достар, бересің. осы ключті алып алып. О, әне жүр ғой, Е, әне мыналар бұрышта. көп қой. Әне бұрышта жүр, әне. Келе жатыр. So sweet, so easy on the eyes, but hideous on the Не inside. Сауып алады солай. So sweet, Сол so алып, easy on сауып the алады. eyes, Ұстағанда but не hideous істейді? on the Тимейді inside. ғой ол, монстр емес қой. Просто қайта ана жаққа, ана жақтан шығады, ана Бәрі жақтан. жүгіріп жүреміз. Е, мынау соның досы. Е, қолға Eyes, but hideous on the Е, inside. мынау соның досы ғой, ана артта. So sweet, so Я easy on the ол ұстап ала eyes, алмаймын. but hideous on the Жоқ, ол просто бізбен ойнап жатыр, ол басқа біреу. Ана сары шашты қызбен ойнау керек екен. Мынаны қара, біздің қасымызда жүргенше. Ой, онымен ойнау қажет жоқ. Ол онымен ойнасаң, ол бізді тастап кетеді бір жерге. Мә, ловушкаға ма? Иә. Мынау не екен деймін да. О. Туалетке кіреміз ба енді тағы да? Йо, біз туалетті қаза беретін болдық қой. Не бар ғой жердің астында? Білмейсің ба? Так, е, Осы лава ғой мынау, лаваға келдік қой. Осы жақтан қашу керек бізге. Е, мә, лавадан өтіп. Ойбай, кетті әне. Қалай кетті, е? Ойбай, асықпай жүру керек та негізінде. Ой. Ой, ё-моё. Ана секіре алмайды екен бар ғой, тасқа секіру керек. Енді асықпау керек қой. Жай жүру керек. И так жай жүрміз ғой. Жүрейін деп қалғанда, о, енді түсіп кетпе енді. Е, мынадан түсіп кетпе. Түсіп кетті. Ай, ё. Түсіп кетемін, түсіп кетпе дегенде түсіп кеттік қой. Абайлап өту керек қой мына жерде. Барса, мосттың өзі сынып тұр ғой, ағаштар. О, өттік қой, не болды соншама? Так, мына жақта Гренидің үйіне ұқсап бара жатыр че то ше. Оппа, дос бар екен. Гренидің үйі сияқты ғой мыналары че то. Э. Я, Санжар дейді мына біреу. Санжар ма, не? Санжар ма? Аты жазылып тұр ғой, Санжар. Қай жақтан Мына білемін Анара оны? дейді, Анара дейді, ана біреу қашып бара жатқан. Ой, қай жақтан білемін соны, кім екенін? Уа, өліп қалдық. Не қылып жатсың? Енді анда Виталик келе жатырған кезінде оған батуға болмайды, батсаң, өлесің. Міне, ана, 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 Роми. Кән, кән. Тұрған. Жоқ қой, өтірік айтпашы. Қазір көресің ғой. Ей, жоқ та ғой, қорқытпаса. Әне, әне. Мә, мынау бар. Е, біз ұстап So алайын деп sweet, жатыр. so Қаш, easy on қаш, the қаш, қаш. eyes, but hideous Жүгір, on the жүгір, жүгір, inside. жүгір. Е, жаның бар ма, жүгір, тез. So sweet, so Е, easy жүгіріп on the жатыр қой eyes, енді, не but болды? hideous on the inside. Батпай. Қалу керек, So sweet, қалу so керек. easy on the Е, eyes, but hideous on the inside. Ой, қасқа. So sweet, so easy on the eyes. Міне, Е, секіре алмайды ол, енді секіре секіру алмайды. керек, қашып кету керек мынаны. Секіре алмайды ол, біз секіріп өттік. Е, ол бізден дәу болса да секіре алмайды екен, иә. Айттым Негізінде. мен. Е, алдымыздан шықты ғой. Ой, оны сату керек, сояйын бар, жүреді ол. Мынаның розовый. А, кнопканы бас деп жатыр. Кнопка бастық қой ол. Кнопканың өзі, екен, тастың өзі розовый екен да, ей. Қыздарский екен, иә, негізінде. Қызымызбыз ғой біз, ұлмыз ғой просто. Сол ғой. Қаша, ұлмын Мына ғой. фиолетовый екен мына жақтардың бәрі. Еще мына скоростың өзі фиолетовый десей. Мә, енді қайда барамыз? Енді қай жаққа барамын дегенде, осылай өту керекпіз біз. Ана бір шляпада тұрған бізді ұстап алмай ма сол? Оны да сатып алу керек, ұстайын Қарап бар. тұр ғой, қарап тұр да че то. Оны сатып алу керек, ұстайын бар. Біз бізді құлайды арттан секіріп. Е, жайрақ жүрсе, құлайсың ғой лаваға. Құламаймын, қазір көресің ғой құламайтынды. Е, мә. Мына қара, қазір көресің. Е, Супермен болып кеттің ба, Человек паук болып кеттің ба, не болып кеттің сен? Айттым мен саған. Құламаймын деп. А, лестницадан шығу керек да. Сол че то жолдары алыс екен да, иә. Қума. Қайда барады сонда ол? Қайға барады дегенде, осы жаққа барасың. Мына есікті ашу керек. Енді мына жақта бірдеңе алу керек. Ана коробканың ішінде подарка бар ма? Жоқ. Оны. Айза тастап кеткен ба негізінде? Е, оның ішінде не, Ромилердің ойыншықтары бар ғой тек қана. Е, жарып, сындырып тастау керек еді соны. Қой, е, қалай жарасың? Қолымен Иә, жарасың ба? достар, қалай ойлайсыңдар? Комментарийға жаза Мына кетіңдер. Роза екі этаж екен ғой. Лайкты аямай басайық, тіркеліп кетейік, достар. Я аямай басып кетейікші. Е, мына Лайк. екеуі неғып тұр мынау? Ой, оны да сатып алу керек, сен бар қойды. Анауны екеуін де ұстау керек. Сатып алу керек. Мынау жоғарыға шығатын жақ па сонда? Мынаның үстінің несі? Екі этаж бар ғой. Есік ашылады, дальше кетеміз осында. Екі этаж бар ол жерде қазір. Негізінде қашып кетуге бола ма негізінде? Негізінде қашып кету керек та мына жерлерден бар ғой, мына монстрлардың бәрінен кетіп қалу керек. Соны айтсай, қалаға қашып кетеміз сату дейтін мына жерде деген қаша алмайтын болдық. А, міне, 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 а, міне. Е, бәсе, бәсе, бір жол болу керек қой осындай. Міне. Е, тағы да келдік қой мына жерге. Мына жерден абайлап өту керек, тігіне батпай, қазір батамыз. Е, мә. Білесің ғой бататынын. Е, жанып тұр ғой мыналар, еще күйдіреді ғой. Қарсы батамыз қазір, көресің. Айттым саған. Е, байқамайсың ба, досым? Енді байқамай қалдық қой. Абайласашы. Көзім көрінбей қалды ғой енді. Е, қара енді, байқа енді. Е, шетімен жүрмесе енді. Мә, сама. А, өтіп кеттік, ура! Енді қайда барамыз? Әлі тағы қашу керек. Тағы да сондай жерден өтеміз бе, не? М, Я, так. А, мына трубалардың үстімен жүреміз ба, не енді? Өлмелеп жүру керек Е, қой. неғып түсе бересің, е, байқасайшы. Енді қалай байқаймын? А, сап-сары тікенек, Ой. ой, ё-моё. Сап сары тікенек деп не айтып отырсың? Ол жанып тұрған тікенектер ғой, қазір күйдіреді ол, қарасай. Күйдіріп өлтіреді. Сол үшін абайлап жүру керек та, асықпай. Міне, ал саған. Аспау керек, басын бұрып алдың әне. Ой, тағы басымды ұрып алдым. Е-мое. Тағы басымды ұрып алдым. Че-то шығатын жол жоқ сияқты ше. Соны айтсай. Қалай қарай жүрсең де, шығатын жол жоқ сияқты. Мына басын тағы да ұрдым. Е, секіре бермесей, досым ай. Енді басымды ұрып алдым ғой, енді басымды ұрып, кішкене демалып тұру керек мен. Мына жақтардан негізінде жол болу керек та. А, айтпақ қой бұл. Лифтпен бару керек па или че-то? Лифтпен барсаң, лифт бұзылып қалады, сен осы соның ішінде қалып қаласың. Так, мынаны айналдыр деді. Че-то дальше ары қарай. Труба ғой анау. Ой, ё-моё, секіре бермей жай жүрсейші. Ойбай, қасқа, енді қалай жүремін жаймен? Мына жақта жол болу керек негізінде. А, сатымен түсу керек па или шығу керек па? Че-то жол болу керек та осы жағында ше. Е, жаңағы шашы ұзын кім дедің аты? Роми. Руми ма? Иә. Ә, Руми жоқ шығар мұнда, иә? Ой, ең соңғысында да шығады. Ол ең соңғысы емес. Е, бізді аңдып күтіп отыра ма, не сонда? Яғни қашан келеді адам, қашан келеді деп күтіп отырады ол. Адам жей ма, не істейді ол? Адам ұстап тісте қайтадан шығарады. Е, мә, қорқынышты, иә? Е, түріне қарасаң, әп әжептәуір сияқты ғой. Соны айтсай. Әдемі модный кроссовкалар киіп алған еще. Модный болып киініп алады да, еще сондай монстр болып жүре ма, е? Монстр емес ол саған, просто қыз ғой. Че-то құлағында наушнигі бар сияқты ғой, музыка тыңдай ма, иә? Ол просто құлағында наушник болмайды, ол просто өлең айтып жүреді біреуге. Мә, мына жақта не бар? Достар, Е, компьютер. Өтпесей мыналардан. Е, өте аламыз. Е, жанып тұр ғой мынау. Ой, Е, байқа. О, түгенемегіз ол саған. Достар, комментарийға аямай жазып кетейікші. Лайкты аямай басайық, достар, тіркеліп кетейік. Лайкты аямай басайықшы, достар.